Апай, мен шығып келемін, давай. Данияр, ұялмайсың ба? Сыртқа шығып келемін деп сұрамайсың ба? Шығып келемін несі мыналардың? Кубарем на танцпол летит бомба. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Қайсың? Нормально. Медет, екеуміз қанша жыл болды араласқанымызға? Е, сразу айта берші, апай. Хорошо, не, қазір Жанель шығатын еді ғой, братан. Кеше ғана достастық екеуміз, қайтадан обратно енді бастап, нормально, серьезно у нас получается, братан, пожалуйста. Ренжімесең, артыңа отыра қоясың ба машина? Артыма түс, мен қасыма түссін деген ғой просто. Е, сен мені қыз үшін артқа отырғызайын деп жатрсың ба сонда? Жоқ, қыз үшін болғанда Жанель ғой, братан, мен көптен айттым, білесің Е, ғой мен екеуміз жақсы. қанша жыл. Е, ладно, Е, короче. ладно, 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 Медет, ладно, ренжімеші, ренжімеші, родной. Точно ма? Отыра бер алдына, отыра бер. Қыз емес пе ол просто? Смотри. Отыра бер. Ну. Привет, Жан. Қалайсың? Мында ма? Иә, отыр. Сәлем. Сәлем. Енді? А, нені басасың? Ананы басасың да, сосын мына кнопканы басып қоясың. Сосын мынамен істейсің, тіке жүре бересің. Жан, жүкті адамдар осы неше түрлі нәрсені жегісі келеді дейді ғой, сол рас па? Білмеймін, у кого как, менде ондай емес, бірақ, жан, орех жегім келіп тұр. Кә, болады. Жан, күшті, бірақ соленый огурцы жегім келіп тұр че то. Жарайды, жарайды, қазір алып келемін. Жан, енді парашютпен секіргім келіп тұр. Ассалаумағалейкум, магазин, мынандай маркет, сондайлар бар ма? А, бар ғой. Қайда? Міне, маркет. А, мында тұр екен ғой. Секіріп қалады екен. Аяқпен сік, тік, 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 ұйықтатып жатыр ғой. Көресің. Шақ, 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 шақ. Мынандайлар ана ағаштармен, мынандай жерлермен тиіп жатса да бар емес, ұйықтатып жатыр ғой. Так, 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 так. Шынымен ба, кәдімгі өзің ба кәдімгідей? Көріп қаласың ба? Киноны айтып жатырмын мен саған. А, кино ма анау? Иә, бас А. миы. Мынау не екен? Пост қой, пост андай. А, күн болмайды дейді ғой. А. Ауылда бұндайларды үйіне кетіп қалады ғой. Қанша төлеп жатрсың да квартираға? 150 мың төлеп жатыр ғой, комнатасымен бәрі сонымен шығады ғой айына. 20 жылға төлеп тастағансың ғой. 20 жылға? Бірден ше. Ой, одан квартираны сатып аласың ба онда? Е, оған ақша жоқ ғой. Кезе, бауырым, балық алсаң, мына қараса, ана балықтардың ұзындығын қараса, бауырым. Мынадан басқалар бар ма? Бар ғой, бауырым, мына жерден келетіндер бар, мына жерден келетіндер, мына жерден мынандайлар бар, содан кейін мынандай балықтар бар. Қан, қан ол балықтар. Ұзын балықтар ма? Иә. Қазір лимузинмен әкеледі, бауырым. Оны қайда апарып? Е, И жаңа бір апай үйде отырып ақша тапқың келсе, экран жоғары көтер деді. Соны экран жоғары көтеріп тастайын деп жатырмын. Ол саған экранды свайп жаса деген ғой. Оны қалай жасайды? Экранды жоғары көтересің бұл. Енді мен не істеп жатырмын? Кеміс, кетші, мынаны крышаға шығарып тастаймын, үйде байып отырамын. Білгеніңді істеші. Я по тебе плакал, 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 сколько можно отходить?